Сәлем достар, қалайсыңдар? Бүгінгі шоуда Сингапур қаласына саяхат жасаймыз. Сіздермен болған Гранд Алисбек. Бұл ел әйелдер үшін жердегі нағыз жасыл жұма және жасыл балабақшалы өсімдіктер мен ағаштарға толы ел. Жазағы ғимараттар өсімдіктерге орнады. Көптеген ғимараттардың жоғарғы қабатында бақтар бар. Тіпті ғимараттың төбесінде гүлдер мен өсімдіктер егілген жер қабаты бар. Бұл ел әйелдер қауіпсіздігі бойынша Азияда бірінші, әлемдегі 6-шы орында тұрады. Жұмыс істейтін аналар босанғаннан кейін 12 аптадан 16 аптаға дейін декреттегі демалыс алады. Әкелерге де әйелінің босанғаннан кейін байланысты 2 аптадан 6 аптаға дейін демалыс береді. Бұл елде ажырасу өте қымбат. Ажырасқаннан кейін ер адамдар әйел адамға басқа біреуге тұрмысқа шыққанға дейін алимент төлеп отыру керек. Бұл Сингапур әлемдегі ең бай мемлекеттердің бірі. Сіз қалай ойлайсыз? Бұл заңдардың дұрыс па? Комментарияға жазып кетіңіз. Осындай қызықтар ақпарат біліп отырғыңыз келсе, Гранд Алисбек YouTube каналына тіркелуіңіз ұмытпаңыз.